4 жыл бойы тұрғын үй ауылларын абаттандыруға бөлінген қаражатты ысырап етті деген айыппен Әл-Фараби ауданы әкімі аппаратының экс-басшысы сотталды. Ол 2009 жылдан бастап 150 блоктан тұратын нысанның материалдық құнын асыра көрсетіп 700 миллион теңгені жымқырған көрінеді. Оның кінәсі дәлелденіп 8 жылға сотталды. Өз жағдай қызметтік жағдайын пайдаланып, алдын ала сөз байласу арқылы солар ана тұрғын үй ауылдарында абаттануға арналған сметаның құжаттарын материалдарын құнын асыра отырып, әзірлеу арқылы шамамен 700 миллион теңге көлемінде сеніп тапсырған мүлікті жымқырған. Сол сотта анықталған детский площадкалар дейді ғой. Сол детский площадкалардың бағаларын бәрін көтеріп, соларын жасатқызған, қымбаттауы жасап. Оны бәрі сараптама жүргізген, сараптаманың бәрін қорытындысы бар. Завышенная цена дейді ғой енді, по завышенной цене оның бәрін ұйымдастырып, соны жасатқызған. Сол ақшаны өздеріне, қалған ақшаларын өздеріне пайдасына жаратқан олар. Бұл сәрекет 2022 жылға дейін жалғасқан. Құжат бойынша қымбатқа абаттандырылған үй ауласының бір қатары республика көшесінде орналасқан. Мұнда қазір алаңқайлар ескіре бастаған. Тіпті тұрғындар бір жылдың ішінде қирап қалды дейді. Бір жыл болмайды, бәр сындырады. Бәр. Қазір площадка жоқ. Балдар ойнат жоқ, потому что үйде өшерде 4 үй, бір площадка, 4 үй. Поэтому мынау жетпейді. Мен айттым, мен жастым. Мақыл-мақыл деді и болды. Келмейді вообще даже. Келген жоқ, көрмеді, семейді. Басқа двор көрдім, қандай жақсы. Это площадка, қандай жақсы. А почему у нас мынандай площадка жаман? Сотты болғандар қалтаға басқан қаражатты жасырып, салық төлеуден де жалтармақ болған. Сондықтан жалған құжатта жасатқан көрінеді. Сол себепті де мердігер компанияның директоры мен құрылтайшысы да жазаланды. Қасында онымен бірге болған тұлғаларда осы декларацияға да дұрыс мәлімет бермей, салық төлеуден бас тартылған. Сол мемлекетке 194 миллион теңге астам зиян келтірген салық төлемей. Так, сонымен қатар олардың енді үшінші тұлғаға қатысты оның құжаттарын бәрін жалға жасағаннан кейін оған да айып тағылған. Сол іс бойынша дәлелдер бәрі танылып, соның бәрін біз қарағаннан кейін соттың үкімімен әрқайсысына 8 жылынан бас бостағын айыру жаза тағайындалды. Әл-Фараби ауданы әкімі аппаратының бұрынғы басшысы өмір бойына мемлекеттік лауазымды қызмет атқару құқығынан айырылды. Дегенмен айыпталушылар өз кінәсін толық мойындамаған, ал сот үкімі күшіне енген жоқ. Әсел Мәлік, Мирас Ашенов, Александр Карпивкин, Утырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.